Президенттік кадрлық резервті іріктеудің 4-ші кезеңі қарашаның 27-сі мен 13-ші желтоқсан арасында өтеді. Бұл сынаққа мыңдаған адамның ішінен тек 400 үміткер жолдама алған. Соның бірі қарағандылық Руслан Ғаббасов. 30 жастан енді ғана асқан еңбекқор жігіт қазірдің өзінде бірқатар басшылық қызметтер атқарып, мол тәжірибе жинапты. Бүгінгі күні авиация саласында жемісті жұмыс істеп жүр. Талапты жаспен өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы тілдесіп қайтты. Руслан Ғаббасов Ақтөбе қаласының тумасы. Небәрі 16 жасында Мәскеудегі Бауман атындағы мемлекеттік техникалық университетке оқуға түседі. Оны тәмамдаған соң квазимемлекеттік секторда еңбек жолын бастайды. Кейін Италияның Милан қаласында біліктілігін жетілдірген. Талапты жігіт соңғы 5 жыл бойы авиация саласында жемісті еңбек етіп келеді. Қазір ол Қарағандыдағы Сарыарқа әуежайының басқарушы директоры. Үнемі ізденіс үстінде жүретін алғыр азамат президенттік жастар кадр резерві жобасына қатысып, бағын сынамаққа бел байлапты. Я пошел чисто, чтобы проверить свои навыки. Бұл жобаға мен бірінші кезекте өз мүмкіндігімді, білімімді, жиған тәжірибемді тексеру үшін қатыстым. Ал екіншіден, бұл мен секілді жүздеген жастың жоғары лауазымды қызметтерде еңбек етуіне, өз қарым қабілеттерін көрсетуге жол ашады. Өз басым қай жерге жұмысқа шақырса да дайынмын. Дегенмен күш жігерімді квази мемлекеттік секторда, яғни логистика, транспорт саласында сынап көрсем деген тілегім бар. Әріптестері Русланның кез келген істі ұршықша иретін қабілеті барын айтады. Санаулы жылдар ішінде әуежайдың шатқаяқтаған шаруасын жолға қойған. Қазір мұнда тәулігіне 9 жүк және 7 жолаушылар ұшағы қонады. Русланның бастамасымен әлемдегі тағы бірнеше әуе компаниялармен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Келешекте жолаушылар санын 1 миллионға жеткізуді жоспарлап отыр. Руслан енді еңбеккер деп айтам. Ол жерде мысалға біздерде жұмысымыз енді аэропорттың жұмысы круглосуточный деп айтады ғой, енді түкінітін жұмыс жасай береді ғой. Мысалға Руслан да сондай аэропорт сияқты жұмыскер, круглосуточный жұмыскер. Сосын адамгершілігі, ешбір уақытта өзінің бір дауысын көтеріп, біреуге айқайлап, біреу ұрысқанын көрген жоқпын. Жай барақат түсініп, екі жақты қарап түсініп, сосын өте бір маңызды шешім шығаратын адамның біреу. Президенттік кадрлық резервті іріктеудің 4-ші кезеңі сәрсенбі күні басталады. Руслан өз секілді 400 азаматпен бірге кезекті сынақтан өтпек. Егер бабы мен бағы қатар шапса, ең үздік 300 үміткердің қатарынан көрінуге мүмкіндік бар. Айта кету керек, әуелде жобаға қатысуға 13 мыңнан астам адам өтініш білдірген екен. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.